Так, видеом басылып па? Қазір көрсін. Басылыпты. Ана қойлар күшті. Ойбай. Хей, баршалықтарыңа сәлем, сендермен Астым. Бүгінгі видеоға қош келдіңдер. Бүгінгі видеода мен өзімнің выживаниямды бастайтын боламын каналымда. Лайктарыңды басып, барына жазылып, тезірек 350, даже 400 подписчикке жеткізіп тастайық. 300 подписчикке оңай жеттік, енді 400 подписчикке жете аламыз ба? Давайте жазып кетіңдер. Выживание, просмотр нормальный болса, мен келесі бөлімдерін жалғастыратын боламын. Ал ендеше біз видеоны осымен бастаймыз. Так, видео басталған бастамастан бұрын мен өзімнің қойларымды өлтіріп алайын дегенмін. Так, короче, кстати, мен арнам Блюбай деген, Блюбай кс неғып тұр десеңіздер, мен видеода Астен, өзімді Астен деп таныстырамын, бірақ арнам аты Блюбай. Неғып десеңдер, өйткені үшін Блюбай ол өзімнің өзіме ұнайтын ник, бірақ Астен деген өзіме қатты, одан да қатты ұнайды, бірақ Блюбай деп тұра берсін дедім. Нигім арнамнан. Ебать, мына жақта не болған? Мында не не құлаған ғой, достар, қана мында не құлаған, короче, көрс, айтам, айтам, как. Так, достар, біз выживание істей берейік қазір, чтобы отырып алайын мен. Короче, выживание жалғастыра берейік. Кстати, бағана Блюбай деген ник, короче, өзіме ұнағаннан кейін арнама қойдым, ал былайынан Астен деп қойдым. Айта беремін, бірақтан Астен деп мені тани берсеңдер болады. Ауа шапкам, скинім осымен ауыспайды, короче, до конца тұрады. Астен деп қойсаңдар болады. Астен деп айтсаңдар болады, короче. Астен ғой негізі атым. Краш Астен менің атым. Короче, ағаштарымыз нормально, жеткілікті. Бағанағы дәу шұңқырды жоғалтып алмайын мен. Мына жақтан бітті. Қаяқта еді? Как былайынан қосайын, дым көрінбей жатыр менде. Так, мінекей, болды. Дәу шұңқыр қақты. Таппай алдым дәу шұңқырды. Қазір тауып аламын мен, қазір. Қазір, қазір, қазір. Шесть, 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 6 секунд, 6 секунд, 6 секунд. Таппай қалдым. Қай кетті? Ебать. А, міне тұр екен ғой. Ойбу, мен таппай алдым деп бері қорқыппын ғой деп. Короче, 8-і жетеді деп ойлаймын енді. 8-і енді жетпесе, білмеймін енді не екенін, білмеймін, не екенін білмеймін. Так, шахтаға түсеміз ба, достар? Ой, дәу не түскен жерге түсеміз ба? Мынаған не түскен шынымен, достар? Давайте комментарийге жазып кетіңдер не түскен. Мен метеорит түсті деп ойлаймын, достар. Давайте, метеорит түсті ма, түспеді ма, жазып кетіңдер. Мен өз басым метеорит на түсті деп ойлаймын. Метеорит на. Иә, метеорит, метеор түсті деп ойлаймын, иә. Өйткені Майнкрафтта метеор бар. Короче, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16 и угольмен 17 десін. Угольдарды қазып аламыз обязательно. Угольдар қаз... А, кстати, артта дыбыстар шығып жатса, мән бермеңдер. Мен балконда отырмын. Сосын даланың дыбыстары шыға береді балконнан. Короче, угольдардың бәрін қазып аламыз қазір. Так, мінекей, аз-ақ қалды угольдар. Или көп па? Қазып аламыз. Оу, алыс түзу жолдармен заулап, жүрегіңде оттай сезімің барда, жеткізбейді қиялда, бәрі, бәрі алда. Так, болды, осы жететін шығар деп ойлаймын енді. Барынша көп көп угольдар қазып шықтым енді. Осы жетпесе, білмейді екенмін енді мен. Короче, не істерімді білмейді екенмін, осы жетпесе, білмеймін енді. Так, короче, біздер деген балта, кирка істеп аламыз, короче. Балта, кирка и меч. Потом біздерде факел істеп алу керек қой, да? Факелді мында қоямыз, тағы да 8, 16 факелді, 20 факел нормальный болып жетеді біздерге деген, нормально. Так, біздерде деген мына шошқалардың бәрін өлтіріп аламыз, короче. Ар жақта қой жүр, қойға барамыз. Бірінші шошқаға барып алайық қазір. Тамақ керек, тамақ керек, достар, тамақ шахтаға түскенде. Так, ана жақта қой бар етін, қойды барып алып келейік енді. Қой жоғалып кетті, достар. Фокус мокус болып кетті, ебать. Так, мында түсеміз енді. Лучше мен ана сумен түсіп қайтайын енді. Қазір суға барайын, сөйтіп сумен Түсейін, а то мына жақта хпым кетеді, плюс анау мынау, в общем, көп мәселесі көп. О, қой, судың арасында неғып жасырынып тұрсың? Бері бер. Іш қой, іші, ну. Так, короче, қазір сумен түсеміз. Мінекей, достар, суға келдік. Ерінбей суға келдім. Уу, сумен түсеміз. О, хпым кетті. Бір хп, нормально. Бір хп ничего страшно емес, страшно. Андай бір в общем, яху, ойбай, хпым бәрі кетті ғой. Ана жақтан секіре саламын достар. Так, короче, қаймықпаймыз, қамықпаймыз. Қазір тамақ пісірген кезде керек болады. Жылауымыз. Так, короче, мында желез тұр екен, железамызды алып кетеміз. Мында печкамызды қоямыз. Короче, печкамызды қойғаннан кейін печкаға тамақтарымызды пісіреміз. Короче, сосын төсек істейміз да, төсегімізді қойып, төсегімізге басып қоямыз. Короче, тамағымыз піскенше біз не істейміз? Железаны сындырып аламыз. Железо керек бізге, өйткені уже железный. Ойбай! Не кетті? Шешіп кетті ма? Так. Короче, мына жақтан тастарды сындырып аламыз қазір. Тастың бәрін сындырып алу керек бізге. Көп керек болады өйткені. Тас деген бізге керек нәрсе, керек зат. Міне, достар, 19 тас жинап алдым. 19 тас нормальный шығар деп ойлаймын енді. Мынаның астынан қазу керек па сонда бізге? Асты ғой мынаның білініп тұрған да. Мынаның астын жібереміз да, короче. Логика, достар, логика. Логика емес екен. Короче, логика емес, достар. Ойбай! Мынаны жапсай ғой. Жапсай ғой. Ойбай, жапсай ғой. Ойбай, мына жақта да бар екен ғой. Ойбай, ай. Жапсай, жапсай, бол, бол, бол. Ух, ебать, өлуге бір ақ хпым қалды, достар. Өлуге қалдым, өлуге. Бір өлімнен аман қалдым, достар, ебать. Так, жеп аламыз тамағымызды. Өлейін деп қалдым ба құрсын? Так, короче, бір железо аламыз деп өліп қалды құрсын. Ұзақ болу керек бізге деген. 5 железо аламыз деп өліп қалуға қалдық. Бар өмірімізден айырылуға қалдық. Ебать. Так, короче. Десінде. Короче, бергеле паук. Уа, жеймін мен сені. Жеп қоямын мен сендерді. Айбай, скелет. Скелет, скелет, скелет. Бірде бір оқ тигізбейміз, короче. Ойбай, ай, ойбай, ай, ойбай, ай, ойбай, ай, ойбай. Ойбай, келе жатыр ғой скелет деген. Мамушка, папушка, ой, мамушка, мамушка, құтқарыңыз мені. Өліп кетсем қазір. Келсе болды. Бергеле, бергеле. Өлтіріп тастаймын. Қорқып тұр. Ой. Чап, чап. Уф. Короче, кеш батып жатыр бізде деген, достар, ебайт. Кеш батып жатыр. Ұйықтаймыз. Зомби андай мындай шықпай тұрып ұйықтап қаламыз. Сосын оянамыз. Сосын мында тас жинаймыз. Тас жинап аламыз қазір. Тастарды жинап алғаннан кейін өзіміздің шахтамызға аттанамыз. Короче, мінекей осы тас жетеді деп ойлаймын, достар, енді. Шықсай, шықсай, шықсай. Короче, біздерде деген осы тас жетеді деп ойлаймын енді. Мына киркасын қазір біздерде. Кирка сынбау керек. Бізге кирканы сындырмау керек. Қазір кирка істеп аламыз, потом щит істеп аламыз. Щит істеп аламыз, сосын кирка істеп аламыз. Сосын өзіміздің бір железамыз қалды да. Короче, мына жақтан. Не істедім ә мен? Бірдеңе істедім, не істегенімді білмеймін. Короче, мына деген шеу саламыз. Шеу салғаннан кейін мында факеліміз мында жерде алып аламыз қолымызға. Короче, енді біздер деген аттанамыз соғысқа. Так, соғысқа ақтады. Ақтады, ақтады. Міне, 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 таптым, таптым. Соғысқа аттанамыз. Жиги, соғыс, соғыс, соғыс. Ойбай, соғыс, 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 соғыс. Ойбай, жау әскерлері қазақ жеңіп отыр. Ойбай, сұмдық. Ойбай. Болды, метеориттің ішін қарап шықтық, достар. Мықты екен. Базар жоқ. Дым железо жоқ. Уголь, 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 угольді алып аламыз, угольді, угольді. Ой, метеориттің ішінің бәрі су екен. Өкінішке орай у екен. Бұған мен не дейін? Ойбай, ойбай. Метеориттің ішінің бәрі су екен. Басқасының бәрін. Ойбай ай, ойбай ай, ойбай ай, ойбай, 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 зомби бар екен метеориттің ішінде. Ойбай ай, ойбай. Зомби бар екен, бірінші рет біліп тұрмын. Ойбай ай, ойбай, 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 ойбай. Жабылып отыр ғой, ойбай ай, ойбай, ойбай, ойбай. Жабылып отыр ғой, ойбай, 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 ойбай. Өсіндірсей, өсіндірсей, өсіндірсей. Так, короче. О, железо, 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 железо. Ойбай, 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 ойбай. Ойбай, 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 ойбай. Өлдім ғой, ойбай, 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 ойбай. Өлдім ғой. Бір скелет өлтіріп тастадым мен. Мен сонда черт болып қалдым ғой скелеттің алдында. Скелеттің алдында абыройым түсіп қалды ғой. Абыройым көтеремін ба деп. О, қыздарымыз алып аламыз жақындағы. Бастысы меч. Мен қалқаным ақты. Мен атып жатыр. Ойбай, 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 ойбай. Ойбай, мынау мында жүр ғой. Ойбай, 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 ойбай. Сен бергеш, сен беле бергеш, сен беле, сен беле. Бәрі сен беле, сен беле, сен беле, сен беле, сен беле. Ана бәлдем. Құтылуым керек мен. Мына бәлден құтылуым керек, мына бәлден, мына бәлден құтылуым керек мен. Мына бәлден, мына бәлден, мына бәлден. Мына бәлден құтылуым керек, мына бәлден, мына бәлден, мына бәлден, мына бәледен. Құтылуым керек, мына бәледен, мына бәледен, мына бәледен. Мына бәледен құтылуым керек мен. А, бәсе, өйстпейсіңдер ме бағанадан бері? Короче. Ой, заттардың бәрін айырып қалдым ау деймін. Бір не үшін. Так, заттарымнан айырылып қалдым. Ну, ладно. А! Скелет! Жыным келіп тұрғанда өзімнің. Сен скелет. Мен сені қақтасын. Мен сені оңдырмаймын, скелет қақтана. Так, заттарымызды алып қоймадық. Заттарымызды алып қояйық. Оны өлтіремін мен қазір. Соның кесірінен өлімге өлімге құштым. Так, қақтан скелет. Қақтан атты. Бері кел. Өлтіремін мен сені, скелет. Заттардың бәрінен айырылдым сен кесірінен. Ой, ой, ой. Қақтан атып отыр. Скелет қақты? Так, мынаны аламыз. Крипер жарылыпты ғой менің қасыма. Не деген жауыз мына жақтағы адамдар, а? Жауыздықтарын қисаңдаршы кішкене, ей. Жауыздар. Жауызсыңдар. Мен заттарым бар ма мынаның ішінде? Заттарым толып жүр ғой. Мен заттарым мынаның ішінде екен ғой барлық. Ойбай, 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 бергіші, ойбай, ойбай, ойбай. Мен барлық заттарым мынаның ішінде екен ғой, ойбай, ойбай, білмей қалыппын ғой, ойбай, ойбай. Кешіріңізші, ойбай, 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 ойбай. Кел, ат, ат, давай. Кел, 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 давай, давай, ат, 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 ат. Давай, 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 ат, делай, делай. Опа, мен сені құлаттым. А так мен жеңімпазбын. Менде 1 ұпай, сенде 0 ұпай. А так что... Мә саған, ана өліп қалды. Ана өліп қалған бар емес пе? Ебать. Ебать. Ебать, ебать. Байтына, бері кел, бері кел, бері кел, бері кел, бері кел. Аха, өлтіріп тастадым, так. А так, заттарым бар ма мынаның ішінде? Астында, астында, ішінде, ортасында дегендей. Ойбай! Мамушка. Мамушка. Ойбай, анау құлап түсті ғой ана үстін. Құрсын, маған қашу керек мына жерден. Бабайларың боламын мен сендердің, а так что. Соңғы железоларды алып кетейін, сонымен видеоны аяқтайын. Так, мына железоны тап кетейін, мынаны тап кетейін. Короче, мына жерден жауып отырайық. Короче, осы жерден. Осы жерден келесі бөлімде жалғастыратын боламыз. Так, короче, енді мынаны пісіріп алайын. Ал, мына тамақты жеп алайын. Видеоны осымен аяқтайын. В общем, видео аяқталды. Сендермен болған мен Астым. Бүгінгі видео қош келдің. Ой, бүгінгі видеоны көргендеріңе рахмет. Комментарийге видео қалай шықты жазып кетіңдер. Ұзақ қылып түсіре берейін ба осылай. Комментарийге оны да жазып кетіңдер. Видео, в общем, мықты шықты деп ойлаймын. Ал давайте, сендермен болған Астын. Короче, давайте. Видеоның басталмастан бұрын мен сендерге Елард МКП деген арнаны ұсынамын. Бұл арнада сендер МКП-де неше түрлі видеолар көре аласыңдар. Ең ортасындағы видеодан бастап көрсеңдер, өте қызықты болады. Мен сияқты подписаться кнопкасын басып, всеға қойып қойыңыздар. Соңғы видеосына Астаннан келдім деп жазып кетіңіздер. Оу, алыс түзу жолдармен заулап, жүрегінде оттай сезімің барда, жеткізбейді қиялдап, бәрі, бәрі алда.